Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Қызыл суды құрықтауға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Өңір басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Шет және Ақтоғай аудандарының көктемгі су тасқынына дайындықтарын көріп қайтты. Қарағандылық көлік жүргізушісі дәрі ішкендігі үшін жүргізуші куәлігінен айырылғанын айтып арнамызға шағым түсірді. Алкогольді татып алмадым деген ол өз құқығын сотта қорғамақ. Бейнелеу өнері пәнінің мұғалімдеріне белгілі суретші Айбек Бегалин шеберлік сабағын өткізді. Қылқаламмен жұмыс жасаудың қыр-сырын үйреткен шебер ұстаздардың туындыларын да бағалады. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Тосыннан келер тасқынға тас түйін дайындыққа жет. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Шет және Ақтоғай аудандарына ресми іссапармен барып қайтты. Көктемгі қызыл суға дайындық жұмыстарын пысықтап өткен аймақ басшысы жүргізіліп жатқан жұмыстармен танысты. Толығырақ тілші тарқатады. Облыс әкімінің ресми іссапары Шет ауданынан басталды. Аудан әкімі Рысқали Әбдікеров бүгінгі күнге дейін бірнеше штабтық кеңестер өткізіп, маңызды шешімдер қабылданғанын мәлімдеді. Өткен жылдың сараптамасын ескере отырып, бірінші кезекте су басу қаупі бар үйлер анықталды. Тұрғындарға ескертпе парақшалар таратылып, төтенше оқиғалар орын алған жағдайда берілетін көмектер пысықталынды. Жұмыс сапарында аймақ басшысы аудандағы сайлау учаскелерінде аралап шықты. Шет ауданынан кейін Ағадыр елді мекеніне ат басын бұрған әкім ондағы қар тазалау жұмыстарын назардан тыс қалдырмады. Бүгінгі күнге дейін бұл кентте 15 көше мен су өткізуші құбырлар және 137 үйдің ауласы қардан тазартылған. Аз қамтылған 11 отбасының ауласының қары күрелген. Аудан әкімшілігі 2000-ға жуық құм салынған қаптар мен 2000 тонна инертті материалдар, үрленген қайықтар мен су сорып алу құрылғыларын сақадай сай дайындап қойған. Хабарландыру жүйесі де реттелген. Энергетический служба, инженерная служба, медицинская служба, дорожник, пожарная служба. Житель отеру, она с титул же старым блед. Блед. А деген деп, бар, нете, кір. Бірінші очередь, адамдарды спасайды етеміз, и сосын жаңағы басқа мал жануарларын бәрі. Аймақ басшысының ресми іссапары Ақтоғай ауданына жалғасты. Өңірдегі білім үйіне бас сұққан әкім тұрғындардың хал жағдайымен танысты. Өткен жылы бұл жерде күрделі және жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. Шатыры мен есік терезесі жөнделіп, жылу жүйесі қалыпқа келген. Бүгінде бұл жерде білім бөлімі, өнер мектебі, орталық кітапхана орналасқан. Ал үстіңгі қабат мемлекеттік қызметкерлерге пәтер ретінде берілген. Дәл қазіргі уақытта онда 24 отбасы тұрып жатыр. Шаққа келіп осында еге е болып жатырмыз, екі бөлмелі еге, сол үшін өте қатты қуаныштымыз. Сіздерге және аудан әкімшілігіне өте қатты алғысымызды жеткіземіз. Іссапар соңында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков көктемгі су тасқыны кезінде төтенше жағдайларға жол берілмеу қажеттілігіне баса назар аударып, жағдайды үнемі бақылауда ұстауды тапсырды. Меруерт Балкеева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Айдос Искаков дәрі ішкендігі үшін жүргізуші куәлігінен айырылғанын айтып, арнамызға шағым түсірді. Жүргізушіні тоқтатқан жол сақшылары тексеріс барысында оның демінен спирт тапқан. Алайда қан сараптамасы оның ішімдік ішпегенін дәлелдеп отыр. Тартысқа толы мәселе келесі сюжетте. Искаков Айдос дәрі ішемін деп жүргізушілік куәлігінен айырылып отыр. Үштөбе елді мекенінің тұрғыны Теміртау қаласынан келе жатқанда жол полициясы қызметкерлері заңсыз тоқтатқанын айтады. Сөзінше өз құқығын қорғап шығуға тырысқан Айдосты жол сақшылары ішімдік ішкенсің деп айыптап, алкотесттен өткізген. Тексеріс құрылғысы жүргізушінің асқазанынан спирт тапқан. Үрлеген кезде алкоголь бар дейді. А бірақ мен түк те ішкен емес. Мен где-то 16-сы ма, содан бастап ауырып жүрдім, амбравен ішіп жүрдім постоянно. Амбравен деген сироп бар ғой, сол. И таблетка бромгексин. Сестрам маған бір не берген. Настойка пустырник дейді. Вот соны берді, соны іштім. Екі ложка іштім, одан тағы іштім. Вот сол беруі мүмкін десем, олар жоқ, сізде алкоголь бар деп протокол составить етеміз деп шу болды. Өзін ақтап шығу үшін алкогольді аузын алмаған көлік жүргізушісі облыстық наркология орталығына барып қан тапсырады. Сараптама қорытындысы Айдостың ағзасында спирттің жоқ екендігін анықтайды. Дегенмен мұндағы мамандар дәрі-дәрмектің тәуліктік мөлшері адамды мастық жағдайға әкелмейді және тексеріс барысында ағзадан алкоголь көрсетпейтіндігін айтады. Дәрігерлер мұндай жағдай әртүрлі тұмбалар мен этил спирті бар дәрілерді мөлшерден тыс ішкенде ғана орын алатындығын айтады. Терапиялық дозада, тәуліктік дозада ішетін дәрі құрамда алкоголь, ол ешқашанда қанның құрамында көрсетпейді. Және де мастық күйін ешқашанда шақырмайды. Куәландыруға келген адам
егер ондай жаңағындай мастық жағдайының клиникасы болатын болса, ол басқа да қосымша тексеру әдістерімен дәлелденетін болса, ол ешқандай да терапиялық доза емес, ешқандай да тәуліктік доза емес. Яғни ол мөлшерден көп пайдаланған. Алғашқы сот отырысында жүргізушіні алкотестілеуден өткізген Теміртау қалалық наркологиялық орталықтың құжаттары дұрыс емес екендігі анықталды. Искаков Айдосқа қатысты шешім шығарған мекеме құжатындағы мөр тіпті 2014 жылы заңды күшін жойған. Организация с наименованием КГП «Наркологический диспансер города Темиртау Управления здравоохранения Карагандинской области» было ликвидировано 26 июня 2014 года. Ал жүргізушін тоқтатқан жол сақшыларының өз ақиқаты бар. Олар өз міндеттерін ережеге сай орындағандарын айтады. Жүргізуші көлігінің терезесін ашқанда алкогольдің иісі шықты. Жүргізуші сыртқа шыққанда аяғында нық тұрмады. Содан кейін мен жүргізушіні арнайы қызметтік көлікке шақырып, куәландырудан өту үшін арнайы мекемеге жолдама жазып берді. Түйткілі көп, сот ісі кейінге шегерілді. Айдос Искаков болса, жүргізуші куәлігін қайтарып алу үшін бар күшімді саламын деп отыр. Орын алған оқиғаға байланысты жүргізушілерге қолдау көрсететін АСА қоғамдық бірлестігінің төрағасын сөзге тартып көрдік. Руслан Лазота көп жағдайда жүргізушілер құқықтық сауатсыздықтың кесірінен өздерін қорғай алмай жататындығын айтады. Необходимо было, конечно же, өзін ақтап шығу үшін жүргізуші барлығын бейнекамераға жазып алуы керек еді. Ішімдікке тексеретін құрылғыны көзінше сүртіп, қайта жинауды талап етуге болады. Оның сертификатын қараңыз. Сізден сараптама алып жатқан адамның шынымен де дәрігер екендігіне көзіңізді жеткізіңіз. Тексеріс нәтижесімен келіспесеңіз, 2 сағаттың ішінде облыстық наркологиялық орталыққа келіп, сараптамаға қан тапсыруға болады. Дегенмен АСА қоғамдық бірлестігінің төрағасы ағзаға алкоголь ішімдік арқылы немесе дәрі тұнба түрінде түсті ме, бәрібір жүргізуші жауапкершіліктен құтылмайтындығын айтады. Бастысы қан сараптамасынан спирт табылды. Сол себепті де құрамында этил спирті бар дәріні мөлшерден артық қабылдаған жағдайда көлік тізгініне отырмауды ескертті. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Серік Ахметовке шығарылған үкімді мемлекеттік айыптаушылар өзгеріссіз қалдыруын өтінді. Прокурорлар бүгін экс-премьерге қатысты апелляциялық сот отырысында осындай мәлімдеме жасады. Мұнымен қоса сотталушы Айдар Телғарин мен Ерлан Қисықовтың мүлкін тәркілеу үкімдерінен алып тастауды сұрады. Сот отырысында прокурорлар шығарылған үкімге байланысты өз шешімдерін жариялады. Айыптаушылар бұрынғы премьер мен іске қатысы бар 11 шенеуніктің үкімдерін өзгеріссіз қалдыруды сұрады. Әйтсе де, екі айыпталушының үкіміне азда болса жаңалық енгізуді құп көрген айыптаушылар Қарағанды қаласы әкімінің бұрынғы орынбасары Айдар Телғарин мен Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының бұрынғы менеджері Ерлан Қисықовқа шығарылған үкімнен олардың дүние мүлкін тәркілеуді алып тастауды өтінді. Апелляциялық коллегия мүшелері 14 наурызда тиісті қаулы шығаратын болады. Айыпталушыларға шығарылған үкімді өзгеріссіз қалдыруларыңыз сұраймын. Сотталушылар мен олардың қорғаушыларының шағымдарын қанағаттандырмауды өтінеміз. Дәл қазір жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысы әкімшілік полиция қызметі басшысының орынбасары Ерғабыл Жүкенов шартты түрде 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Бүгін қылмыстық істер бойынша ауданаралық мамандандырылған сотта дәл осындай үкім шығарылды. Сот төрағасы Қайрат Қасымов айыпталушыны алаяқтық бабы бойынша кінәлі деп тауып, 2 жыл көлемінде пробациялық бақылау жазасын бекітті. Сондай-ақ сотталушы мемлекеттік қызметпен мүлдем айналыса алмайтын болды. Әзірге сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Соттың алдыңғы тыңдалымдарында мемлекеттік айыптаушы Бейімбет Түсіпов Жүкенов үшін 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы және мүлкін тәркілеу мен өмір бойы мемлекеттік қызмет атқару құқығынан айыру, сондай-ақ 47 000 теңге көлеміндегі сот шығынын өтеуді сұраған болатын. Алайда Жүкенов өзінің кінәсін мойындаған жоқ. Сотта берілген соңғы сөзінде ол өзін ақтауды сұраған болатын. Мен қылмыс жасаған жоқпын. Мен ақтауыңызды сұраймын. Алайда сот оның кінәлі екендігін дәлелдейтін барлық айғақтар мен құжаттарды жеткілікті деп тапты. Оның сәрекетінен келген шығынды 55 000 доллар деп бағалаған. Қазір бұл істе 11 зардап шегуші бар. Естеріңізге сала кетейік, Ерғабыл Жүкенов 3 жылға жуық Қарағанды облысы бойынша жол патрульдік қызметінде жетекшілік еткен. Оны қол астындағы қызметкерлерінің шағымдарынан кейін ұстаған болатын. Нұрлат Қонысбай, Меруерт Балкеева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Республикалық сайлауды бақылау қоғамдық комиссиясы елімізде саяси науқанның дұрыс өтуі үшін әр жерде жиындар өткізуде. Мұнда саяси партияларға қойылатын талап пен заң бірдей. Комиссия мүшесі Егор Каппель Қарағандыда сайлау алды жұмыстары заңға сай жүргізіліп жатқандығын баяндады. Қоғамдық комиссияның төрағасы болып белгілі журналист саясаткер Нұрлан Ерімбетов бекітілген. Комиссия ешқандай тексеруші емес, сайлаушылар мен кандидаттардың көмекшісі, олардың құқығын қорғау тиіс. Ал тұрғындарға белгіленген тізімнің ішінде өзі бар ма жоқ па анықтауға да болады. Адамдар өзінің берген дауысы кімге берілгенін де тексеруге құқылы. Кез келген адам алдыңғы жағдайлардың нәтижесіне қарап учаскеге келіп дауыс беруге құлықсыз. Сондықтан тұрғындар өзінің тізімде бар жоғын сыртынан дауыс беріліп кеткен жоқ па, оны да тексеруге болады. Әрбір қазақстандық саяси науқанға қатысып дауыс беруге міндетті. Егер сайлаушы кабинаға кіріп дауыс бере алмаса, бақылаушылар оған жәрдем беру қажет. Ол жерде қай кандидатқа қандай партияға дауыс берсе де өз еркінде. Әрине, онда түрлі кедергілер болуы мүмкін. Сондықтан сайлау әділ, ашық өтуіне және сайлаушының бәріне қолайлы жағдай жасауға тиіспіз. Сайлаудың да нақты белгіленген талаптары бар. Бір учаскеде әр партияның бір бақылаушысы ғана болу керек. Сонымен қатар қадағалаушы азамат өз міндеттеріне жауапкершілікпен қарау тиіс. Онда халықаралық бақылаушылар да болып, бар жағдайдың заң аясында өтуін қадағалап отырады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихатына депутаттыққа үміткер ретінде тіркелген Марат Тусупов өзіне жала жабылған үшін шағымдануда. Марат Нұрлы білім қоғамдық қорының құрылтайшысы. Салық органдары үміткерді қоғамдық қор арқылы пайда татқысы келді және міндетті салығын төлемеді деп айыптаған. Қазбек би аудандық соты Тусуповтың ісін қарап жемқорлыққа жол берді деп шешім шығарды. Нұрлы білім қоғамдық қоры тек қана экстремистік топқа ерген жастарды қайта бейімдеумен ғана айналысады. Марат Тусупов қордың ешқандай қаржылық жобаларға қатысы жоқтығын дәлелдеді. Ал екінші мәселе, Мараттың жұбайы Гүлмира Тусупованың зейнетақы қорындағы жинаған қаржысы дұрыс көрсетілмеген. Марат әйелімен екеуінің зейнетақы қорындағы қаржы сомасын көрсеткішін ЕГОВ порталынан алған. Алайда салық органдары зейнетақы жинақтау қорынан тексеріп, ЕГОВ порталының анықтамасының дұрыс еместігін алға тартуда. У вас 105-779. Правильно? Может, даже в течение дня у вас меняется? Қазбек би аудандық сотының алғашқы отырысында шағымданушының ісі қаралды. Сот барысында мәлім болғандай, ЕГОВ порталы Гүлмира Тусупованың зейнетақы қорында қаржы 70 000 теңгеден астам деп көрсетсе, зейнетақы жинақтау қорының берген анықтамасында 100 000-нан асып кеткен. Ал екінші сот отырысында құқық қорғау органдары Тусупов 30 000 теңгенің көлемінде қаржын жасырып, жемқорлыққа жол берді деп шешім шығарған. Болмайтын нәрсені пайда көрдің деп отыр. Ол пайда емес. Ол пайда болады қашан менің жеке есепшотымда жататын болса, мысалы. Егер оны мен өзім кез келген уақытта алып, қалтама салып алып, әлде жұмсай алсам, оны біреуге сыйлай алсам, ол сонда қана саналады. Оның конвенция ратифицировать етті ғой. Инвалидтерді жаңағыдай не. Соның ішінде мен жазам. Мен егер өзімнің заң аясында бұл жерде шешілмей жатса, егер расында да көрсетсін, қай жерде қателіктер кетті. Марат Тусупов Нұрлы білім қоғамдық қорын өз күшімен құрған. Ол ұйым жастарды экстремистіктен қорғауда игі істерді атқарып келеді. Өзі бірінші қатардағы мүгедек. Енді бұл мәселені текке қалдырмаймын. Біріккен ұлттар ұйымына дейін арызданамын деп отыр. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, қаламыздағы Октябрь ауданында туберкулез дертімен ауыратындар азайып келеді. Бүгінде елімізде профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Акция «Туберкулезден аулақ, әзірге мен тірімін» деген атпен ұйымдастырылуда. Аудандық тұтынушылардың құқығын қорғау басқармасы аталмыш мәселелерді талқылап дөңгелек үстел өткізді. Октябрь ауданында 2015 жылы туберкулез дерті 16%-ға жуық төмендеген, ал соңғы 2 айда 21 оқиға тіркелген. Бұл жағдай былтырғымен салыстырғанда едәуір қысқарғанын көрсетеді. Ақпан айында денсаулық сақтау басқармасы жергілікті полиция мен көшедегі қаңғыбастарды ауру тарататындықтан тексеруге меморандумға отырды. Жылжымалы флюорография орталығы бейімдеу орталығына күнде барып тұрады, ал полицейлер онда арнайы күзет болмағандықтан тиісті көмектің қажет екендігін де ескертуде. При выявлении заболевания туберкулеза, опять же, с вашей помощью, коллеги, сотрудники правоохранительных органов, это договорено, что этих больных будут доставлять или в областной топ-диспансер, или в Цимертау, в зависимости от формы выявления.
Наурыздың 24-ті бүкіл әлемдік туберкулезбен күрес күні. Құрт ауруын тек мамандарған анықтайлар. Оның кейбір белгілері тұмауға да ұқсас. Сондықтан тиісті адамдарды тексерістен өткізіп отыруға жет. Егер дәрігерлер өкпен тексертуге жіберсе, онда міндетті түрде флюорографияға түсу керек. Бұл ауруды емдеуге болады. Алайда асқынып кетсе, бетін қайтару қиынға соғады. Дөңгелек үстелді өткізудегі мақсат көпшілікті ақпараттандыру, дейді мамандар. Туберкулезбен сырқаттанудан құтыла алмайды. Себебі бұл әрбір аттаған жерімізде бұл туберкулез микробы жер бетінде көптеп кездеседі. Сондықтан халық арасында флюорографиялық тексерістің дәрежесінің жоғары екендігін және де балаларын мантур реакциясымен үнемі уақытында алғызып туберкулезге қарсы тексеріп тұру үшін халық арасында сауаттылықты арттыру мақсаты. Адамдар учаскелік дәрігерге үнемі қаралып отыру тиіс. Барлық ауруды алғаш кезеңінде емдесе, ешқандай қауіп туғызбайды. Сондықтан ауырып емдегенше, ауырмайтын жол іздеген тиімдірек болмақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстағы баламен жұмыс жасайтын әрбір мекемеде дені сау бала кабинеті жұмыс істеу қажет. Салауатты өмір салты орталығында семинар өткізген мамандар осылай деп түйіндеп отыр. Қызметкерлердің біліктілігін арттыруға бағытталған шарада бала тәрбиесі мен оның дамуына қатысты түйткілді жайттар ортаға салынды. Аналарға бала күтіміне байланысты көмек көрсетуде дені сау бала кабинеті маңызды рөл атқарады. Онда аналар балада сырқаттану фактілері табылған жағдайда не істеу керектігі туралы қажетті ақпаратты алады. Сондай-ақ сәбиді қосымша тамақтандыру мен баланың психикалық, физикалық дамуының дұрыс жүріп жатқандығы жайлы әдістемелік жұмыстар жүргізіледі. Бұл жерде медицина қызметкерлері ғана емес, ата-аналарға да сабақ беріледі. Айталық, балада 6 айға дейін есту, сезу, көру жүйесі қалыптасу қажет. Яғни бұл қасиеттерді ол 6 айына дейін меңгеру қажет. Бұл үлкен еңбек пен білімділікті талап етеді. Фатима Телжанованың айтуынша, мұндай семинар сабақтарын жүргізудің маңызы зор. Қызметкерлер біліктілігін арттырса, бала тәрбиесіне бей-жай қарамайтын ата-аналар өздеріне қажетті мағлұматтарды алады. Медициналық қызметкерлерге ерте шақтағы балаларға патронаж жүргізу әдістемесін және жүкті сондай-ақ бала емізетін әйелдер балалардың психологиялық әлеуметтік даму жағдайын бағалау мәселелері бойынша массаж, гимнастика жасау тәсілдерін үйретеді. Біз семинар барысында ата-аналарға қажетті кеңестер береміз. Баланы дұрыс тәрбиелеп қана қоймай, оның денсаулығында пайда болған сырқатты да дер кезінде көре білу қажет. Бұл ең бірінші кезекте тұрған мәселе. Көп жағдайда ата-аналар жастықтың, білместіктің салдарынан балаға тиесілі күтім көрсете алмайды. Сондықтан мұндай жағдайда алдымен мейірбикеден кеңес алғандары абзал, дейді мамандар. Меруерт Балкеева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жолаушы тасымалдайтын қоғамдық көліктер қатаң бақылануда. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің жергілікті полиция қызметі 10 мен 12 наурыз аралығында автобус алдын алу іс-шарасын өткізеді. Автобустармен қатар таксилерді басты назарға алған тәртіп сақшылары жолдағы заңсыздықтарын болдырмауға күш салмақ. Қоғамдық көліктердің жай-күйін бақылаған тәртіп сақшылары қалааралық тасымалдау қызметін атқаратын жүргізушілердің құжаттарын тексерді. Павел Алинченко, Петропавл қаласына жолаушылар тасымалдайтын қоғамдық көліктің жүргізушісі 25 жылдық тәжірибесі бар, ол өзге автобус жүргізушілерінің жол жүру ережелерін жиі бұзатынын айтады. Заңсыздықтардың алдын алу үшін дәл осындай шаралардың жиі өткізілгенін жөн көреді. Автобус жүргізушілері көп жағдайда жұмыстарына салғырт қарайды. Сол себепті жол көлік оқиғалары орын алады, адам өліміне әкеп соқтырады. Жол жүргенде ережелерді бұзатындар көптеп кездеседі. Сақ жүруге тырысасың. Жергілікті полиция қызметкерлері қаламызда жыл басынан 2 ай ішінде қоғамдық көлік жүргізушілерінің 189 жол көлік ережесін бұзу оқиғаларын анықтаған. Өткен жылмен салыстырғанда биыл құқық бұзушылық көрсеткіші 2% артқан. Бұл шара 3 күн бойы өтеді. Осы кезеңде жолаушы тасымалдайтын көліктер қатаң назарға алынады. Яғни кез келген такси, автобус бақыланады. Біз өз тарапымыздан жол көлік оқиғаларды болдырмау үшін жұмыстар атқарамыз. Жыл басынан қаламыздағы қоғамдық көліктердің қатысуымен 2 оқиға жаяу жүргіншінің өлімімен аяқталған. Манас жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты автобус жүргізушісі бір адамды қағып кетсе, дәл осы жолаушы тасымалдайтын ұйымның тағы бір көлігі жаяу жүргіншінің өмірін жалмаған. Бірінде жүргізуші кінәлі деп танылса, енді бірінде автобус жүргізушінің қателігі анықталған. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қылқалам ұстаудың да қыр-сыры көп. Бұны жақсы білетін еліміздің белгілі суретшісі Айбек Бегалин аймағымыздағы бейнелі өнері пәнінің мұғалімдеріне арнап шеберлік сабағын өткізді. Жиынға қатысқан 80-ге жуық ұстаз шеберге жұмыстарын көрсетіп, бағасын алды.
Облыстық бейнелеу өнері мұражайында мұғалімдердің еңбектері байқауға түсті. Көрме тақырыбы зымыраған уақыт пен өткенге, болашаққа көңіл аудару болып табылды. Ерсін Темірғалиев Шахтинск қаласындағы балалар көркем сурет мектебінің ұстазы. Оның балалық шақ атты картинасы бүгін бірінші орынды иеленді. Автор бейнелеу өнеріне үлкен ізденіс пен тынымсыз еңбектің нәтижесінде келгендігін айтады. Алдыңғы жоспарда отырған Шахназар есімді өзімнің бауырым. Сол Шахназар арқылы мен бұндағы нені өзімнің балалық шағымды көрсеткім келді. Жаңағы ауылда өскен, сол асық ойнап, қасында көрсеңіздер асықтар шашылып жатыр. Сол ауылда жаңағы жайбағы мініп дегендей ойнап, сол кездегі бір естелік сәт, соны көрсеткім келді. Бүгінгі жиынның берері мол болды. Қатысушылар Халықаралық көркем өнер институтының профессоры Айбек Бегалиннің дәрісін тыңдап, шеберліктерін шыңдады. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері мектеп ұстаздарымен тәжірибесін бөлісіп, сурет салудың қыр-сырын түсіндірді. Бүгін мен дәстүрлі бағыттағы материалды көрсетпекпін. 20-шы ғасырдағы акрил бояу арқылы адамның қиялын сурет бетінде жеткізуді көздеп отырмын. Аталмыш шараның облыстық деңгейінде өтуіне Қарағанды облыстық білім басқармасы мен Қарағанды суретшілер одағы атсалысты. Өңіріміздің әр түпкірінен жиналған мұғалімдер өз біліктіліктерін арттыра түсті. Ағартушы қауым жиналған білімдерін оқушыларға үйретуге асық. Кездесу соңында барлық мұғалімдердің еңбектері бағаланып, сертификаттармен марапат алды. Аяжан Дәулетбай, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында спорт сүйер қауымның назарына. Баскетболдан ВТБ біріккен лигасында өнер көрсетіп жатқан Астана клубы Қарағандыда чехиялық Нимбург командасын қабылдайды. Ойын 13 наурыз күні жастар спорт кешенінде сағат 16:00-де өтеді. Айта кету керек, елордалық ұжым аталмыш халықаралық турнирге қатысып жатқан жалғыз азиялық клуб. Апта соңына келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.